Bir жағынан дұрыс қой енді. Қыз жаңағы ер азаматты шығарып салуға міндетті емес қой соңына дейін. Жігіт мені шығарып салды орнына дейін. Отырғызды да ары қарай өзі кетті. Иә, бәрі керемет, бәрі жақсы болсын. Жаңағы енді Мадина мен Олжас тақырыбы тек қана осы қатысушыларды ғана емес, сонымен қатар неге екенін білмеймін Мадина, бәлкім ортаға шығып ән айтқаныңнан болар. Көрермен тарапынан да кәдімгідей ең жиі сұралатын сұрақтардың біріне айналды. Оны неге айтып жатырмын? Кеше осы көрермендермен тілдесе қояйын деп жаңа әлеуметтік желімде жариялай қалып едім. Кәдімгі Мадина Олжас, Мадина Олжас, Мадина Олжас деп күдіктенген адамдардың санын жаңа кәдімгідей едәуір көрдім. Айтқан сол кезде зерттейміз, көреміз, талқылаймыз деп. Иә, зерттеу қажет тақырыптардың бірі деп ойлаймын. Зерттеу нәтижесі де жоқ емес шығар. Оны қазір енді білмеймін енді Олжас өзі айта ма, жоқ әлде қалай. Жоқ әлде айтпаймын Олжас. Қандай мәселе ол? Мүмкін. Жаңағы қандай мәселе деп сұрап отырсың ба? Озонның жаңағы тесіктері көбейіп отыр дейді жер планетасының үстінде. Жоқ, сізге сұрағыңызға жауап берейін ба или жаңағы неден алып шығайын ба өз-өзім? Өзімді жаңағы мәселеден өзімді алып шығайын ба? Жігіт дайын, әйтеуір жауабы дайын. Енді неге жігіт өйтіп жауап беріп отыр? Өзімді алып шығайын ба дейді. Неге сен алып шықпасқа? Мен оны мен алып шық деп айтқан жоқпын. Өзің алып шыққысы келсе алып шыға берсін. Өйткені мен видеоға ортаға тұрдым, болды, ол келіп жаныма тұрды. Енді талқылайтын дүниелер бар, бірақ оны кішкене кішкене десертке қалдырайық. Қазір құрметті көрермен көрісу мерекесін тойлатып жатырмыз. Ал көрісу мерекесі енді өзінің жаңағы календарлық нұсқасы бойынша бір наурыздың үлкен бір дайындығы ретінде қабылданатын шығар деп ойлаймын енді. Өйткені сол көрісу мерекесінде тойланатын той да ойналатын ойын да бәрі бірдей. Наурызға өте ұқсас. Сондықтан кішкене дайындықты қазірден бастап бастайық деп жігіттердің күшін сынайық деп біз бүгін ойындарды дайындаған едік. Әріптесімізді ортаға шақырайық, реквизиттерді ортаға аламыз. Енді мынау қалың арқан болмаса да екі адамның күш сынасуына жететіндей ақ арқан. Шәке, бір сұрақ қойсам болады ма? Бір сұрақ қойшы сол. Абылай мен Мейірбек шықсын, біз жақта Айбек пен мен шығайын. Абылай мен Мейірбек шыға алмайды, өйткені Абылайдан жаңа ғана сол ақылдасып сұрап едік, белімде не бар дейді. Жарақат алып қалдым деп айттым ғой. Кенже шықсыншы, Бейтек, тәжірибелі қатысушылар тарапынан біздің намысымызды қорғайды осылар деп сайлаған жігіттер кім? Сонымен тезірек, ауыз біршілік, қайда? Кім мен деп атылып шығатыны жоқ. Жанғали, Кенже, жарайсыңдар. Ал жаңа қатысушылар тарапынан екеу шықты. Ал жігіттер, мына жерде қолғаптардың саны тең бе? Мынау саған, мынау саған бізге біреу жетіспей жатыр ау деймін қолғапты. Мен өзім сам, братан. Сам ба, сам? Айбекке керек емес дейді. Қалай керек емес? Айбек, қолыңды жарақаттап аласың, кигені дұрыс болар. Біреуін киіп ал ең болмағанда. Ана тартатын ұстайтын қолыңа киіп ал. Ал ендеше Жанғали, Кенже, мына тарап сендердікі. Еділ, Айбек, мына тарап сендердікі. Тұра тұрыңдар, тұра тұрыңдар. Тартыңдар. Міне, мына жақта тұрсың. Тарт, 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 тарт. Болды, болды. Осылай, осылай. Міне, мына сызықты көріп тұрсыз ғой. Қатты тартпасаңдаршы, кішкене мына жаққа теңестіріп. Тартпа деймін. Иә. Мына жаққа теңестіріп алдық. Міне, тең тұр. Енді мына сызықшадан не ғұрлым оңға немесе солға жылжиды? Мынаған қарап анықтаймыз. Сол ғұрлым жеңіске сол тараптың жігіттері жетеді. Сен беліңнен шеше қойшы айналайын, Кенже. Шешіп тастаған ағыны. Жоқ, я, бұл ят мәселесі емес, қауіпсіздік мәселесі. Иә, қауіпсіздік мәселесі. Сосын беліңе тартсаң болады, бірақ байласаң болмайды, Кенже. Қауіпсіздік бұл. Ал дайынбыз ба? Тұра тұрыңдар. Тұра тұрыңдар дегенді түсінбейді бұлар. Қайтадан мына жаққа кетіп қалды уже автомат түрде. Кішкене былай. Болды, болды. Тұрыңдар. Жанғали. Берге айналдыруға болады, байлауға болмайды. Ал кеттік. Дайынбыз ба? Қай тарап жеңіске жетеді? Мына жерде жанкүйерлер деген жоқ екен, иә мүлде. Тәжірибелілер,
Жаңалар! Тәжірибелер! Жаңалар! Ал, ендеше! Кім жегілет, сол жеген тарапқа бәріне альбени таратады. Келістік пе? Бір, екі, үш, кеттік! Болды енді, болды, болды. Ал, жарай. Міне, жаңа қатысушылар тарапы жеңіске жетті. Бірақ енді, мен ойлап отырмын да, есені қайтаруға бір мүмкіндік берейік деп ойлап отырмын. Нұрлан, Мейірбек, келіңдер ортаға шығыңдар. Және, ойнамаған қатысушылар. Ербол, және Дастан. Дайынсыңдар ма? Аяқ бәрінде сырғанай, тойымдамай. Өзің бұл? Дайынсыңдар ма? Тұра, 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 тұра. Онда жақынырақ тұр. Олай, сен баксерсің ғой, делай. Тарт бұлай, а? Бұл. Ал, дайынсыңдар ма? Ал, тәжірибелі қатысушылар тарапы есесін қайтаруға мүмкіндік алды. Кішкене теңестіріңдер енді, иә. Болды. Сонымен тәжірибелілер. Жаңалар. Жаңалар. Тәжірибелілер. Жаңалар. Ендеше екіден өл бола ма, бірде бір бола ма? Кішкене мына жақ. Жібер, жібер. Жібер мына жақ. Жібер мына жақ. Ербол, Дастан, Ербол, Дастан. Тыныштық. Бір, екі, үш. Ал енді бірде бір болды ғой, я тұратыңдар. Бірде бір болды. Шақ мырза, негізі бар ғой. Мына жерде Мейірбек арқамды бүйтіп ұстап жүрсе. Негізі ренжімеші, бірақ мына жерде Нұрлан екеуіне қарсы тұрды деп айтсам да болады. Олжеке, былай жасасақ қалай қарайсыңдар? Енді мына жақтың жаңағы нағыз қаһарманы, батыры Нұрлан өзі ғой деп ойлаймын. Бірде бір, яғни бір қатысушы бір қатысушыға қарсы жарысса. Диар? Қалай ойлайсың, Олжас? Диар, Диар. Айбек, Айбек. Менің ойымша бірге бір жарысқаны дұрсау. Қайсы? Дастан ба, Айбек пе? Қайсы? Нұрлан. Екеулеріңнің жаңағы салмақтарың бірдей деп ойлайсың ба? Жоқ, мәселе салмақта емес қой. Техникаға саламыз енді қанша? Қалай дейсің, жақынырақ айт. Мәселе салмақта емес, техникаға саламыз. Денелі ірі болса да. Мәселе салмақта ма, Нұрлан? Жоқ, Айбек атады деп ойлаймын, өткен көкпар тартып жүрген жігіт қой. Мықты. А, солай ма? Ендеше көрейік. Айуақта ма? Нұрлан және Айбек өз тарапының намысын қорғауда. Міне. Ал, дайындалыңдар. Байлама, байлама, байлама. Беліңе ұста, бірақ байлама. Дайынсыңдар ма, жігіттер? Ал, Нұрлан дегендер. Айбек дегендер. Нұрлан. Айбек. Бір, екі, үш. Айбек, жарайсың, жарайсың. Мына жерде бір ескерте кететін жайды, екеуің ортаға келіңдер. Нұрлан айтатты жаңағы,
Kolumdan jıp çıkıp ketti dep. Bırak endi dırstap kımtap stavu kerek edi endi. Onu teknikalık akaulık emes özüñden köresin. Kelisesin koy, ya? Sonduktan taza jeñiske jetti koy. Eldeşe 2-1 esebimen jalğız özi jaña katışuşlardıñ namısın arkasında korgap çıkkan Aybekke hoşemetter jäne bizdiñ resmi demeuşimiz körüsü günü Albeni şokoladından mınandai tolı tättilerge tolı paketti özine beremin. Mınau erekşe içindegi üyge barıp çay men içesin be balnazımga sıylaysın ba özin bil. Ayda salayın. Jeke birge birge çıkkan üçin Nurlan bağırma. O! Kalganı balnazımga. O! Jaraysın. Estelik etti. Al, Nurlan'dı jengen gün bolsın endi, ya. Kalay, oyun unadı mı? Мен Нурланды кішкене қорғағым кеп тұр. Аяқ киімі тым сырғанақ, тым сырғанақ. Бізде міз жалтыраған полдың үстінде емес, оны кәдімгідей. Төпілі киіп шықты ғой. Жоқ, ол жерде подошва резиновая, а мына жақта қараңызшы мындай. 5 жыл болды. О, көрдіңіздер ма? Ал енді сен. Айттым ғой. Ол да көп нәрсені нетеді кәдімгідей. Sonduktan ablay şıkı gerek e bugün. Jaray demdi, ne bolsa da tağdır sonday. Bäri menin oyumşa adil öttü dep oylaymın. Endi janağa ayağı sırganak bolsa da salmağa ağırlau qoy endi. Mümkündükter teng boldı dep oylaym negizinde. Jaña katışuşlar jeñiske adil jetti dep oylaym. Al endi janağa özin şıgarıp alu üşin ortağa Olşas şakırayık. Kele qoy. Bilmedim. Men çıkan kезде süydü degen negizi. Sen çıkan kезде ne bolup qaldı? Şabıt muzika aşılmay qala ma? Muzika aşılmay qaladı? Şabıt aşılmay qaladı ne muzika qoyğa? Aa, belkim. Janağa u menya payılsa drugoydı qoyu kerek pe? Joq. Joq, Olşastın bir bilitin äni bar edi qo şığıp alıp. Ädemlep turıp bilitin. Elisi bilemay men o. Bir bilep jürşkan. Bir bilep kerek pe? Otur. Dayın biz bağınğar. Endişe, özin çıkaru üçin ortağa şapalak. Olcaz şakıram, kele koy. Boldu, endi ädemi bir körünüşlerdi körsetti dep oylaymın endi. Olcaz kalaysın. Jaqsı şükür, aman esen. Ne jañalıq? Jañalıq. Sol ümitkermen kezestik, tıl tapısıp. Ötkende kim ben? Ayağılı mı? Ümitkerim. Ne deysin? Esim. Özünün ümitkerinin esimin ımıtıp kalan koy? Kalay ımıt kalan? Atı gül. Ayağılı mı? Ayağılı mı? Ayağılı mı? Atom ayıp. Arayılı mı? Ya, işine kim edi dedi? Tıra, ayağılı mı? Hey, joğay, men sırazı ayağılı mı dedim. Ayağılı mı dedi? Ve soğuk mesele ayağılı mı dedi? Ayağılı mı? Olcaz ayağılı mısınız? Bıl, endi. Bilmem ya, etür kontaktımın solay sakta kolumu sırazı. Jürgen gibi. Nege ayağılı mı? Bilmem. Solay ayalağım gelip ayağılı mı deyin şarkı mı? Ayalağın gelip ayağılı mı deyip koydun? He. Tağı kim ayağılı mı deyip yazılgan sende? Hiç kim? Tek kanan sol ayağılı mı? Sonda sen kızdın, janağı esiminin anğarmay ayağılı mı deyip yazılgan? Negizi men kelgen kезде de katışuşlardın birazine kimning Jañalxan özüne de Kenjexan deb biraz jürdim go bir ay. Negizi jana katışuşu Olcaz keldi go. E ana kim mi? Bir jaqqa bir chimbuloq qorayin deb tur go. Kenjexan bet aty kim bet deydi go. Jañalxan. Men alinge deyin atlar durus jattay almaym. Sol adamning esim jağından. Joq endi basqa adamdar katışuşlar deydi go. Bu sen ümitkerin go. Qalay atyn chatastıruğa bolad? Endi kim bolsa da ümitkeriniñ atyn jattab aluwın kerek edi. Mine. Şake men aytayş. Olcaz sağan sırak, ana jasıl kölek de otkan kızdıñ atı kim? Bekzat. Kalay. Buna jerde bir asir ötti. Tura tur kızı. Tanıştak. Ne deysiñer, kim? Daltonik. Daltonik ol, jasıl emes koy, bas kök süt koy, aspan kök. Daltonik. Sınıkta. Süytip ayağılın bas kim endi ümitkeriñ atı? Men üçin ayağılın bolasasın da.
Sen için ayağılım. Olcaz için ayağılım da orada ortağa şakıramız. Geliniz. Bet perdeginden şölp ettim deysin. Mikrofon jetkizeyik. Мен дұрыс адамдардың есімін есіме сақтау қабілетім бар болса, аяулым емес, аяру деп таныстырған едіңіз өзіңіз. Солай емес пе? Саламатсыздар ма? Я негіз аяру деген біз. Дегенмін, бүгін енді бар шындықты айтамыз ғой. Өткені, өткенде жаңағы кездесу болды, сөйлестік, бәрін басын ашып айттық. Енді сіз де өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, бәрібір таниды қанша масканың астында отырсам да деп. Таныды ма? Бір қызығы жоқ. А, таныды ма? Таныған жоқ, бірақ енді осы жерден көріп не болса да. Есіміңіз аяуру емес. Аяулым. Аяулым негізі есіміңіз. А, бұл жерде қыз демек бізге бір есімді атады да, жеке таныстық кезінде негізі мен аяулым. Жоқ, алдау емес, мен бірден айттым ғой. Бірден айттым мен жасыруға сұлай мәжбір болып тұрмын деп. А, жоқ, ол үшін енді сізді кінәлап жатқан жоқпыз. Біз мына жерде биді ойлап қалдық та. Ол жас кәдімгі кездесуге кіммен барып жүргені есінде жоқ та. Аяруды аяулым деп ұрып жүр екен деп кәдімгі дей. А, не, жүзін көрдің бе аяулымның? Иә, жүзін көріп, сырласып, соңда қалай айтсам болады, оған күшігер бергендей болдым да. Бұл бәрі масканың артында. Қалай болса да негіз бір күн болмаса бір күні білет деп ортақ келісіммен маскамды шешетінім шешті. А, бүгін жаңағы сіздің жүзіңізді көретін күн екен ғой. Бүгін шын мәнінде көрісу күні. Құтты болсын. Иә. Бұл жерден де қатысушылар бет ашар беріңдер кәдімгі. Иә. Домбыра да мына жерде мен бет ашар жасап жіберем деген кім бар? Домбыра бар, бірақ ақын болмай тұр да, ақын болмай тұр. Жарайды, енді бұны өзіміздің жаңа дәстүрімізбен жасаймыз. Енді аяулымның жүзін әзірше өзің ғана көрдің. Қызды сипаттап берші. Ең бірінші Альбени кафесіне барған кезде бірден көздеріне көзім түсті. Көздері әдемі, қылықты, қалай айтсам болады. Тәп-тәтті негізі. Тәп-тәтті. Қылықтары бар өзін. Қандай қызық сипаттама. Тәп-тәтті көздері әдемі дейді. Бірінші сол көзіне түсті көзім. Көзіне? Иә, содан кейін бір шабыттан неге кеткен кезде интернет желісінде сол көздеріне қарап бір шығарып жібергем өлең жолдарынша. А, өлең шығардың ба қызға? Иә, өлең жолын. Негізі сондаймыз ғой, сондаймын ғой мен сәл. Сондаймыз ғой дейді, иә. Ақын, ақындыққа сәл жақындығым бар да. Содан кейін жоқ енді, солай жазып жібердім. Сөйтіп бір ойламаған жерден ол қызда маған жазып жіберді да, бір неге. Сіз де өзіңіз шығардыңыз ба? Сөйтсем кейін таныса келе бұл қыздың да өнерге жақын екен, өзінің солай ақындығы бар екен, биге де жақын екен, әнге де жақын екен, солай сол жағынан, өнер жағынан жақсырақ тіл тапсық десем де болады. Мынау бір айтыс болды ғой. Соны мен бұл қызға айтқан, давай осын оқып көрейік деп. Бірақ қазір емес, мен маскамен. Иә, масканы шешіп болғаннан кейін соны оқып берсек. Онда қалай жасаймыз? Аяру, аяулым. Жүзіңізді көрсетуге дайынсыз ба? Дайынмын. Ендеше. 5 4 3 2 Аяулым деген қыз осы дейсің ғой. Я, шынымен де. Қандай сүйкімді сіз. Өте сүйкімді жүзі бар өзінің. Қош келдіңіз. Танысқаныма қуаныштымын. Қош көрдік. Аяулым, енді Олжаспен кездесуге бардыңыз. Кездесу ұнаған сияқты, иә, сізге. Енді өлең шығарғаныңызға қарағанда. Шабыттанып үйге келдіңіз. Өлең шығарып бердіңіз жігітке. Содан кейін енді шет жағасын айттыңыз ба енді үйдегілерге? Осылай, осылай жағдай. Мен енді қабылдамаса жүзімді көрсетпейін деп осылай жүзімді жасырып барып едім. Бірақ жігітте қабылдаған сияқты.
кездесуден ада келеш жол жүзүмдү ашык көрсөтөйүн деп чечтим жана сиздердин ыраазылыгыңыз менен деп. Жок шыны керек ата-анам менен нактондой эңме болгон жок, бирок энди туустар мен, апкелер мен, жаңа курбулар мен болду ондай эңмелер, бирок баарлыгын берген жообу бир. Энди бастагандан кийин не болсо да аягына дейин күрөш деп. Ал ата-ананын нааразылыгына, катты нааразылыгына тап болсак не болабыз? Калай экен Аружан? Татты ма экен Альбени шоколады? Жаксы ма? Өтө дамды. Энди ата-анам баары чыдай алмай жеп жатсын. Чыдай алмай жеп отур мына жерде. Негизи шыны керек эгер кыз дайын болсо биз дайын гой. Ата-анасынын сүйлөшүп көндүрүүгө дайын. Иә. Эгер де жаксы болуп кете жатса. Кездешүү кайда өттү абыл? Түндө? Мен айта кетейин, ондай әңгіме емес, утра деген ондай іші болған жоқ. Менде жұмыс болған сағат онда, соған дейін кездесіп сөйлесейік деп шештік. Сөйтіп бұксы мен біраз күтіп қалды. Сіз қай жерде өтті дедіңіз ғой, қай уақытта емес? Мен қай жерде? Сол отырған жеріміздің несін айтқам. Мен қай жерде деп едім, сен түнде дедің. Иә. Сол, сондай заведение ғой. Қандай? Отыратын. Ата сондай. Түн. Yeah. Деген кафе ғой енді. Ата сондай. Түн деген тамақтанатын жер. Мейрамхана. Түн деген мейрамхана. Негізі күндіз кездестің? Жоқ, кешке. Кешкі салқынмен. Саат 7-лер шамасында жолықтық. А, бәсе, құдай. А, кенже демек сондай жаңағы таңға дейін деген бір кафеге шақырған шығар. А, кенже. Жоқ, түн деген мейрамхана. Аа, солай ма? Жоқ. Кенже. Сен. Кенже таң деген заведение ашсай сен. Солай, сол жерде жолықтық, сол жерден әңгімеміз басталды. Кенженді неге шақырғам негізі? Бірге отырайық, әңгіме дүкен құрайық деп. Енді түндеп шақырсаң кенже келеді ғой әрине, міндетті түрде. Кенже түнге кел десең, таңға дейін деп жетіп келеді ғой. Іштің айтпай ақ қойыңызшы. Иә. Солай үміткерлермен отырдық. Одан кейін ортақ әңгімелер біткен соң өзіміз жеке. А сен Анелді де шақырдың ба? Иә. Сонда мәссаған, сонда қалай болды? Анелді түнге қалай шақырдың, айтшы маған. Кенже бұл 4-ші маусымда кәдімгі тақырып емес пе еді, ауқымды? Бір тақылап, ұят қой бұл деген. Біз 6-шы маусымда отырмыз. Бізге все можно. Шәке мен кенже қалай шақырдың Анелді? Жоқ, әңгіме былай болды негізі. Түн деп шақырған жоқпын. Кегеннен кейін білдік түн екенін. Шын. Негізі Олжас айтты маған жаңағы видео түсіруге керек, жаңағы көмегін бере аласың ба деген кезде жарайды деп келістім. Одан кейін кімге хабарластым? Анеляға. Осындай бір жерге барамыз тамақтануға деп, содан кейін барып жаз жерін, бірақ Олжас пен үміткер болады, сол жерде қарсы емесің ба деген кезде жоқ деп бірге келді. Мен сұрақ қойсам. Бірақ Анеля не ойлап қалды екен, Камила? Мына жігіт кәдімгі бір ауру сияқты бар. Бір рет шақырса таңға дейін деп шақырады. Екінші рет бір енді кешке таман шақырып еді, уф, тәуір, кішкене беті бері қарады ғой деп барсам, түн деп жазылыпты. Мынау бір айтқаннан қайтпайтын жігіт екен деп ойлап қойған жоқ па? Жоқ, бұл жолы Олжастың идеясы болды ғой. А, солай ма? Жарайды, енді шол кездесудің куәгері болайық бәріміз бірге. Видеоға назар аударайық. Солай. Өте жылы бір видео көрдік, иә? Өте сондай бұл.
Яғни былай айтайыншы Олжас. Яғни бір видеоны көріп, бұл шынымен де алғашқы таныстық па деп ойланып қалдым. Иә. Өткені кәдімгідей бір білмеймін бір кәдімгі бір жарым, 2 жыл жұп болған адамдардың арасында түсірілген видео сияқты болып көрінді маған. Бұл енді бір сезім әсері ме, жаңағы жастықтың жалыны ма, жоқ әлде басқасы ма? Аяулымен таныстық қалай өтті және жалғаса ма? Және ең басты сұрақ көрерменнің көкейінде жүрген. Біз зерттейміз деген. Зерттеп қандай нәтижеге жеттік? Оның жауабы жарнамадан кейін. Оны тағдыр сынаса да, мойымады. Жұлдызы жарқырады. Енді махаббатын асыға күтеді. Өнерге де бай. Күміс көмей әнші ме? Мың бұралған биші ме? Сегіз қырлы сері ме? Айтары бар. Немен таңғалдырма? Сәлден кейін бір болай. Бір қыз бүгін сыйлыққа тоятын болды кәдімгідей. Бірақ бұл қызға сыйлықты бере берсең де артықшылық етпейді ау. Сәлем, көрісу мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Көріскенше шын жүректен деп екі мәрте жазыпты. Өмірзақтан деп Балназымға келіп отыр. Микрофонды бермеңдер, отыра беріңдер. Негізі қазір қалдау жатсам бір түрлі болатын шығар. Себебі таныстық мен Зайбекпен. Сондықтан мен біздің тәтемізге сыйласам. Тәтемізге? Иә. Персонал. Біреудің сыйлығын біреу-біреуге сыйлау үшін емес. Жоқ, көңіліңізге рахмет, бірақ тәтемізге. Аласың ба, жоқ па? Жоқ. Гүлді қабылдамайсың? Жоқ. Соңғы жауап. Жаннұр? Аласың ба? Тәтемізге сыйлайықшы. Болды. Ендеше көрдің бе Айбек, Балназым Өмірзақтан келген гүлді этикалық тұрғыдан қабылдай алмаймын деді. Бір қошемет деп қойса болады. Бірақ дегенмен енді гүлдің оба несі жоқ қой, кінәсі жоқ қой. Әп-әдемі кәдімгі үлкен-үлкен бойы 1 метр Раушан гүлдері екен. Әдемі. Сөйтіп енді қалай қойсам екен? Мына жерде тұра тұрсын. О, Нұрланның қасында тұра тұрсын. Сөйтіп жаңағы Олжас, жақсы кездесу болды дейсің. Бірақ жаңағы айтып отырғаным видеодан аяулым. Кәдімгі бір жан дүниесін түсінген 100% екі адамның көз қарасын көрдім. Сонымен де сондай әсерлі, шынымен де сондай әсерлі кездесу болды ма? Иә. Оны енді кенже де байқаған шығар, өйткені ол кісі де сол нәрсені асын түртіп айтып кетті. Басында келген кезде андай үндемей сөйтіп отырдық та. Кейін жаңағы не үшін айттым, рекламада айтып жатыр ғой, кенже бізді жақтырмады ма, бөлек отырды екеуі деп. Просто ойладым, бірінші кездесуде как бы екеуміз сөйлесіп, танысып дегенде ғой. Дұрыс қой, дұрыс қой. Мен 100% қолдайым бұл ойыңызды. Иә, сондай мақсатта ғана болған және жеке шыққан кезде солай кішкене әзілдесіп, бір-бірімізге сөйлеп түсіндік та, сөйлесе алатынымызды. Сол үшін кірген кезде қайтып жақсы болып кеттік, ары қарай сөйлесіп. Аяулым, енді сіздің қобалжуыңыз ерекше көрінді, иә, бірінші рет ортаға шыққан кезде. Маскасын киіп, ата-анам рұқсатын бермейтін шығар. Мен жалпы өте жүрексініп келіп отырмын. Халық не дейді, ел не дейді, жұрт не дейді? Не болса да енді Олжасын жампида деп келді ғой. Сонымен енді ұнағаннан кейін қазір жаңағы маскасын шешіп отыр. Енді қыздың қобалжығаны сол кезде айтқан, иә, Олжас, бұл саған екі есе аманат. Иә. Қыз үшін бұл ерекше қиын қадам деп. Енді әлеуметтік желіде енді әпке, туыс, қарындастар, сіңлілерден сұраған екенсіз, иә? Құрбылардан сұраған екенсіз. Енді не болса да соңына дейін көр деп жауап беріпті ол кісілер. Бірақ енді әлеуметтік желіде байқадыңыз ба? Мысалы, менің әлеуметтік желімді Олжасты басқа қыздың есімен біріктіріп, сұрақтарды көбейтіп жатыр да. Бұл бір кездей соқтық па? Олжастан сұрадыңыз ба бұл мәселені? Жалпы байқадыңыз ба? Жоқ, байқағанда өзім байқамадым ештеңе.
сол мен шыққан күннің ертеңі қателеспесем сол видео шықты екеуінің осы ортада айтқан. Негізі сосын кездесуде сұрадым солай. Сұрағанда бұл кісіге былай деп қана қысқа қайырдым мен де. Егер де осы ортада отырып осы жерде біреуге көңіліңіз болса немесе біреудің сізге көңілі болса енді сондай әңгімелер болса өз араларыңызда оны менің білгенім дұрыс шығар деген сияқты айттым. Өте дұрыс. Бірақ бұл кісінің жауабы және ондай жағдай болған кезде де мен айттым мен сізге қараймын мен сізден соны сұраймын. Сол жауапты аламын одан кейін мен ол әңгімені қозғамаймын деп және қазір ол жерден сұрағым келіп тұр. Жаңағы әңгімеге байланысты Мадинаға деген өзіңіздің көзқарасыңыз туралы. Оны негізі толықтай айтсаңыз. Иә, оны алдында сұраған ол жерде тек қана Мадина болған жоқ. Дилияны да сөз арасына қоса кеткен. Бұл жерде менің ойлайтыным біз Мадина екеміз ән айтып қалдық, сосын әлеуметтік желіге видео салып қойған соң ол халықтың бәрі солай ойлайды да. Мен мына жерде кіммен ән жазсам да, кіммен солай ән айтсам да солай қосуы ол қалыпты жағдай деп ойлаймын. Табиғи. Иә. Адамдардың ой салатындай нәрсе негізі, бірақ ол жерде мен барынша, біз барынша ақылдасқан болатынбыз негізі. Сол негізі ол әннің тарихы андай ғой. Қысқа қайрасылайын ба? Жоқ, қысқа қайрасылғанда мәселе әнде де емес, мәселе бүгінгі жаңағыдай Мадина Олжасты итеп тастады, жоқ, жанды да итеп тастады дегенде де емес. Біз байқаймыз ғой енді, жиі тамақтануға барамыз деген сияқты. Сол кезде бір емес, екі рет Олжас пен Мадина бірге келеді жеке машинада. Және де бір барған кезімізде біз... Тұр. Жеке көлікпен екеуі жеке келеді? Иә. Қайдан? Біз тамақтануға барамыз ғой. Осы студиядан шығып тамақтану орнына... Тамақтануға барған кезде мысалы бұл бірінші күдік. Иә, екеуі жеке келеді. Тіпті бірінші күні келген кезде біз мысалы келіп алдық сол тамақтанатын жерге, ал Олжас пен Мадина бізден кейін бір 40 минут бір сағаттың ішінде келді артымыздан. Біз енді күдік ретінде соны айта аламыз мысалы күдік деп. Жоқ, Мейірбек бұл жерде негізі асыра сілтеп айтып отыр. Жоқ, енді нақты бізбен болған адамдар растай алатын шығар ол кезде. Кім растай алады бұл ақпарат? Бота болды менімен бірге. Бота растай аласың ба бұл ақпарат? Енді ерге байқалатын дүние деп айтып отырмыз. Я бір 40 минуттай сосын келді екеуі. Кешігіп келді. Я кешігіп келді. Білмеймін 30-40 минуттай. Бір ұзағынан біз күттік екеуі қайда деп. Еділ болды, и тағы бір қыз болды, жанымыз Аружан да, кажется. Еділ солай болды ма? Негізі шынын айтайын, ақиқатын айтайын. Негізі біз Жаманхан екеуміз барып тамақтан орды, Мейірбек пен Бота орды. Сол кезде Мадина мен Олжас кішігірім кешігіп келдіші. Біз өйткені тамағымыз... Кішігірім деген қаншалықты? Енді бір мен 30-40 минут. Мейірбектің сөзіне қосам 30-40 минуттай. Ол кішігірім емес, кәдімгі едәуір кешігу ғой. Енді адам өзі бір жарым сағаттан артық тамақтанбайтын шығар, иә? Біз Шақ мырза сразу не деген осы студиядан шығып тамаққа барғанбыз. Бота мен кім Мейірбек сразу тамаққа барып заказ беріп отқанбыз. Одан кейін 40 минуттан келді. Бопты, бірақ бұл әлі ештеңені дәлелдейтін дүние емес қой, яғни. Жарайды. Екеуі бөлек 40 минут кешігіп кепті. Неге кешігіп келді? Біз келген кезімізде дастархандарында әлі тамақ келген жоқ еді. 40 минутта дайын болатын тамақ емес қой, дайын тұрған тамақтарды алып келе салады ғой біріншіден. Екіншіден біз бұл жерден студиядан шыққан кезде еділдер барлығымыз тұрдық. Сосын Жаңылхан маған айтты, Мадинамен бірге барайық деді. Сосын мен машинаға отырдым, сөйтіп Жаңылхан да отырған, сосын Жаңылхан өзі түсіп кетіп қалды. Бізбен бірге келатқан ол негізі. Біз екеуміз жеке кеткен жоқпыз. Растамай тұр ғой жігіттер. Жоқ, мен мына жерде Мадинаға таңғалып отырмын да. Ол жасыларды жас қой, ол қазір ең жаңа қатысушы болып келді. Мадина, сен өзің жұбың бар, әділмен ара қатынасың өзің білесің, иә? Бір күшті деңгейде келе жатқан жоқ екенің, бірақ не үшін Олжастың қасына сен өзің шықпайсың ғой? Саған қанша мәрте біз айтамыз? Сен шынымен келіп айттың ба, Мадина? Қой, Олжастың қасына шықпауды қой. Мен келіп айтқам оған. Сөйтіп айтты ма саған, Мадина? Үнемі бірде тұрады да, мен айттым. Мадина, өтірік соқпа. Мына жерде де тұрған кезде мен сіздерге айтқан едім, Мадина, Олжаспен не үшін тұрсыңдар деп. Жай әшін деп қоя саласың. Мен саған бір емес бірнеше рет айттым ол затты. Айтты ма? Соған келтіріп айтқан шығар, бірақ әзіл ретінде айтты да. Әзілді шынайы ретінде айтсаң, мен шынайы ретінде қабылдайтын едім. Әзіл ретінде айтасың сен. Және де тек қана мына жерде Олжаспен тұрып сөйлесіп қалған кезде ғана байқайсыңдар да, басқа қатысушылармен де мен сөйлесіп тұрамын. Оны байқамайсыңдар. Сендер өздерің осылай бір түрткіні шығарасыңдар да, одан кейін мені кінәлап отырасың. Барлық қатысушылармен Ербол бар, Диар бар. Ерболдан сұрашы, Диардан сұрашы. Мадинамен сөйлестіріңдер ма бұлай жеке?
Я Мадина мен жеке сөйлесем. Бірақ мен Мырза көзіме көріп отырмын ғой, біз сондай тура қарайықшы бәрі нәрсеге. Олжас пен былай жақындасып бірге сөйлесіп тұратындар көп жиі мысалы бар. И және білмеймін енді наразылығы дұрыс деп ойлаймын үміткердің. Жоқ, Жақ Мырза менің ойымша Олжас Мадинаның жанынан жанында жүрген сияқты. Мүмкін оқырмандарын қарап Мадина негізі кенжемен де бірге жүреді ғой. Неге кенжемен сендер қоспайсыңдар? Всегда кенжемен даже видео түсіруге де, былай да тамақтануға да жеке барған кездер болды. Бұл жерде енді барлығы әннен басталып отыр деп өзің айттың ғой. Осы әннің жаңағы дуэттің өмірге келу тарихын мен кішкене түсінбедім. Түсінбедім болғанда неге келді деген наразылық емес бұл. Қалай келді деген түсінбейтін бір тұстары бар. Өйткені Олжасқа келсем, Олжастың жаңағы нұсқасына келсек, ол айтады, енді осындай бір ән бар еді. Мадинаның тарапынан ән айтайық деген ұсыныс болды, содан кейін бірге ән таңдадық. Мен ұсынған әндер Мадинаға ұнаған жоқта, Мадина бұл әнді ұсынды. Яғни бұл бір сүйіп қосыла алмай жатқан жандардың бір әні ғой енді, әннің мағынасына келсек. Және осы әнді Мадина ұсынды дейді. Мадинаның нұсқасын тыңдасақ сен айтасың, мен ешкімге тиіспей, өзіммен өзім өмір сүріп жүредім, бір уақытта Олжас келді де ән айтайықшы, ән айтайықшы деп қоймай қойды. Жоқ, Жақ Мырза, былай болды ғой. Ол маған ән айтайық деп айтты. Сосын мен ән айтамайым деп айттым. Қолымнан келмейді, бірінші рет айтатын боламын, егер айтатын болса, менің даусым жоқ дедім. Тек қана мен айттым, Инстаграмға жасайтын болса, сөйтіп ол қоймай қойдым. Жарайды, бәрібір айтайық. Ол айтты, маған сосын кешке YouTube-тан видеоларды жіберем, музыкаларды деді. Ол маған жіберді. Сосын мен айттым, ол музыкалар маған ұнамайды, мен оны айта алмаймын дедім, даусым жетпейді. Мен өзім тыңдап жүрген бір әнім бар, маған ұнап жүрген осы кеше. Осы әнді сен ұсындың. Яғни факт не ретінде тіркеп жіберейікші, Олжас саған келіп алғашқы ұсыныс білдірді ән айтуға. Және Олжас, бұл жерде логикалық тұрғыдан менде бір не бар, сұрақ бар. Өйткені өткен жолы да сұрадым, артын қазбалаған жоқпыз. Бұл жерде ән айтатын қыздар, яғни қалай айтсын болады. Мадина мысалы өзі айтып жатыр, иә, мен бір ортаға шығып ән айтатындай даусым жоқ деп өзі мойындап отыр, иә. Бірақ мен ортаға шығып ән айтатындай даусым бар деген қыздар да бар. Тіпті өнер ордаларын бітіріп әнші ретінде кәдімгі диплом алған адамдар да бар. Неге? Рандомды таңдау сол адамдарға түскен жоқ та, нақты Мадинаға түсті. Былай жауап берейінші оған. Мен ең бірінші осы жерге қатысып келген кезде бәрібір бір бөлектену болады негізі. Сол кезде Еділ бар, Мадина бар, Ақнұр бар, Жаңылхан бар, солармен жақын араластым. Ал бірақ басқалармен бір біте қайнасып араласқан жоқпын да. Жаннұр бар, иә? Абылай, енді саңыз. Жаннұр бар ғой тізімде? Иә, Жаннұр бар. Жаннұр? Жоқ, Жаннұр емес. Жаңылхан, Ақнұр. Ақнұр консерваторияны бітірген, консерватория түлегі. Енді бұл қыздың Инстаграмында мен көрген жоқпын ғой, қандай ән айтатынын. А Мадинаның Инстаграмында ән айтып жүрмей ме? Инстаграмында ән айтып жүрмей ме? Мен Олжас пен Мадинаға айтқым келеді да, жалпы Мадинаның өзіне айтқым келеді, бұл сен үшін ана қалыпты жағдайға айналып кеткен ба білмеймін. Сенің жұбың бар, келесің, кетесің, Олжаспен жүресің, білмеймін, Олжастың өзің ізінен қалмай жүрген сияқты болып көрінесің де, және де осы ортада отырдың, ойбай деп жылап, кәдімгідей ата анамыз қарсы анау мынау деп отырдыңдар, сен үшін барлығы қалыпты ма сонда осы? Осы жағдайлар сол үшін ба, қалай соны айтшы, сен өзің түсіндіріп. Мен жандырға... қалыпты жағдай деп жатқан жоқпын, мен өзі жігіт жауап берсін деп отырмын. Мен не деп жауап берім керек? Сендер мені соны жанда жүрді, артынан жүгіріп жүрді десе, мен ашумен сендерге жоқ, олай емес, ол былай деуім керек па? Бірақ кетер емессің ғой. Мен өзім білемін не істеп жүргенімді, и все. Жоқ, енді жалпы енді оған әділ не дейді, ал әділ не деп айтып жатыр? Өзім жеке сөйлесем. Жоқ, мына жақта менің бар ғой, әділге жаным ашиды да, мына жақта жарайды айтып тұрмын ғой, бәрімен қосылады, бірақ Олжас пен біздің енді бәріміз соқыр емеспіз ғой, көреміз, қатысушылар бөлмесінде бірге жүресіңдер. Енді сен де кетер емес, Олжас сен де кетер емес, Олжасқа айтқым келіп отыр, мына жаққа бәрлерің Мадинаға жауап отырсыңдар, мына жақта Олжас та сен жұбы бар қызға қалай жолап жүрсің, ей жарайды Мадина шеген, ей Мадина сенің жігітің бар, үйленейін тұрмысқа шығайын деп жатсың, мына жерде мен саған жоламай ақ қояйын, әнді жазғанда да мына жақта айтпадың ба Мадинаға, ей Мадинаның жігіті бар екен, Ақнұрдан көрейін, Ақнұрдан сұрап көрейін, ән айта ма деп, неге сол миыңа жетпеді, или Мадинада көңілің бар ма бір? Жоқ, шынымен де мен арыжан сөзіне бір сөзіне қосылып кеткім келіп отыр да, өткен жолы Мадина есіңде ма, мына жерде әділмен отырған кезінде кенже екеулерің бір жерге барған кезінде әділ қалай ашуланды? Сен ойламайсың ба, ертең ортаға шыққан кезде Олжас сенің кесірінен зардап шегіп қалатынын? Не үшін ол зардап шегеді? Сендер неге? Не үшін зардап шегеді? Зардап шегіп қалу әбден мүмкін. Мысалы, менің жаңағы жобада екеуміз бірге жұмыс істейтін және жобаны бірге жүргізетін әріптесім бар, Камила. Камиланың мысалы жұбайы жары Әлібек, мен өзім өте жақсы танитын біздің қатысушы. Бірақ дегенменен әр
ер азаматта белгілі бір субординация болады. Мен мысалы жұмыс жайлы бірдемені сөйлессек, осы студияның төңірегінде ары кетсе жаңағы Камиланың гримеркасында, Әлібектің қасында осылай-осылай жүргізу стилі, жүргізу тәсілі былай болады деп сөйлесуім мүмкін. Бірақ мен мысалы Камила, мен саған бір айтар ақылым бар еді деп, мысалы үйде жатқан жерінен жеке бір кездесуге шақырып алып, бірдемес әңгіме айта алмаймын, өйткені бұл субординация мәселесі. Яғни, өйткені бұл қыз кәдімгі тұрмыста, бұл бір үйдің келіні, немесе ол қыз тұрмыста болмаса да, бұның кәдімгі жігіті бар, үйленейін деп жатыр деген кезде, жігіттердің арасында сондай бір жазылмаған не бар, қағида бар. Яғни, біреудің қызына, біреу жолауға, кәдімгі жоласа, ол құпталмайтын дүние. Немесе сен келесің, тіпті қатты жолағын келіп бара жатса, ол жігітке келіп ресми бетіне айтасың. Айналайын, бауырым, не сен бұл қызды аласың, не мен күресем бұл қыздың көңілі үшін, хабарың болсын, жігітке бетіңе айтам деп. Содан кейін барып ол қызбен кәдімгі әңгіме дүкен құрып бастайсың. Бірақ оған дейін жалпы сен менің қызымның қасында не істеп жүрсің? Мына қатысушылардың бәрі не айтып жатыр? 40 минутқа деген кешігу ол не? Бірге дуэт жазғандардың бәрі оның үстіне, жаңағы күдіктің үстіне күдік салынып отыр. Олжас, бергел, мен сенімен сөйлесем деп, әділдің айтуға 100% негізі бар. Негізі бар, иә, айтатын да шығар, сөйлесетін де шығар. Мен жігіттердің әңгімесін араласпаймын. Бірақ біз әңгіме ән айтатын кезде мен әділге ескерткен болатынмын. Біз осындай ән айтайын деп жатырмыз, міне бара жатырмын деп ол видеосын өтпен звондап оның барлығына куә болған. Күдіктерді онда қазір түбегейлі тамырынан кесейікші. Мадина, Олжас, екеуінен де мысалы аяулым жаңағына мүлдем басқа сұрақ қойды. Егер сенің осы студияда отырған бір қызға, жалпы Мадинаға нақты бір сезімің, басылмай жатқан ұшқындарың, тағы да басқа бірдемелер болса, менің білуге құқығым бар. Нақты маған кепілдік берші, Мадина екеуміздің арамызда іштеңе жоқ та болмайды да деген сияқты. Солай ғой? Иә, оған нақты кепілдік бере аламын. Біздің ортақ әңгімеміз жоқ. Мадинаны сен жалпы қыз ретінде, жалпы бір теориялық тұрғыдан бәлкім біз бірге мінезіміз жарасып кететін еді ау деп те қарастырмайсыз? Қарастыра алмаймын. Ойланып жауап бер. Қарастыра алмаймын болғанда біз саған Мадинаны қарастыршы деп сені кәдімгідей үгіттеп жатқан жоқ біз саған? Араларында ештеңе жоқ па? Жоқ, қалай бар солай айтыңдар. Ештеңе жоқ, нақты ғой. Мадина, тура сенде де сол жауаптар ма? Яғни Олжас қандай жағдай болмасын, сенің танысқан жігітіңе айналуы мүмкін емес, дұрыс па? Жоқ, мүмкін емес. Мүмкін емес. Ешқандай сезім, ештеңе жоқ. Жоқ, мырза. Осы сұрақты қойған аяулым жауабын естіді ғой деп ойлаймын. Енді менің тағы бір сұрағым. Екеулеріңнің жеке кездесулерің, ертең дұрыс түсінбей қалатындай бір жеке мәселелерің, отырып бірге шай ішулерің, жай дос ретінде киноға бара салуларың, дос ретінде деген жаңағы соустың астында жасалған бүкіл әрекеттерді ескере отыра жауап беріңдер. Жеке кездестіңдер ме? Жеке кездескенде сол студияның несінде ғана кездестік. Ән жазғанда ғана бір студияда жеке, бірақ ол жерде жеке емес қой. Әнді жазатын адам отыру керек қой қастарыңда. Иә, сол Талап деген жігіт болды. Үшеуің болдыңдар. Жалғыз жеке кездесу сол ғана, дұрыс па? Басқасы жоқ. Сөз ғой. Сөз. Онда болды. Онда яғни бұл жерде нақтылап кетудің жалпы мәнісі осында. Екі тараптан кепілдік берілді. Енді әділ өз қызына сенетін болса, бұл сөздерге сенет немесе күмәнданат. Аяулым жаңағы таңдаған а. Ұрсып бердің ғой жаным ау, не болды? Шахмырза. Шахмырза. Мен бір нәрсені білемін. Абайя. Бір дүниенің куәгері болдым. Үш күн, я үш күн или төрт күн ба өтті Шахмырза, бірақ оны айтам ба айтпам ба әлі білмей жүрмін. Соған қатысты екі адамға мен қазір тіке қарай алмаймын, көріп қойған көздерім үшін. Айта берейін ба? Екі қатысты. Сен кешегі арыстан болдың ғой көзімен көрдің. Не айтып келіп тұрған біліп тұрмын, айта бер. А, біліп тұрсың, я? Я, айта берсін. Олжас, сен білесің ба? Я, білем, айта бер. Маған айттың ғой бір-бір. Немеге? Содан кейін көреміз. Сен де бірдеме айтам дейсің ба, Диляра? Диляра айтады. Жоқ, мына жақта айтып отырдың, сен жігітше деп отырдың ғой жаңа ғана. Жігітше жеке кездесу болмады деп. Енді айта бер деп, нені деп отырсың? Жеке кездесу деген ол екі адамның арасында болатын нәрсе.
Енді актордын меңзеп отқан айтып отырған көзіме. Енді сол айтсын да, енді сен аузынан шықпай жат, ол әң мен қайдан білесің сен? Негіз ол жас тамақтануға барған кезде сендер жеке кездесу деген болған жоқ па? 40 минут кешкен сұрау, жеке ол, жеке ғой полигон. Соған қатысты ма сенің әңгімең, Ақнұр? 40 минут кешігулеріне байланысты ма? Бәрібір мен я шынайы қатысушымын. Мен барлығын не көрдім, барлығын айтам. Құрбы дос демеймін, барлығын айтып бергім келіп тұр дәл қазір. 9-шы Наурыз күні. 9-шы Наурыз. Иә, 9-шы Наурыз күні. Қыздарды құттықтадық, әділ келді. Мадинаның анасын кездейсоқ кездесіп қалды. Сол кеште романтикалық жаңағы кешкі ас болу керек еді әділдің жоспары бойынша. 9-шы Наурыз соның ертеңі, ертесі. Иә. 9-шы Наурыз күні кинотеатрға барған болатын мен жалғыз өзім. 9-шы Наурыз күні сен өзің жалғыз. Иә, өзім жалғыз. Сағат нешеде? Мен 10:30-дағы сеансқа кірдім. Кешкі сеанс. Менің дәл үйімнің жанында, я түннің бір уағында, сосын түнгі бірде шықтым мен. А? Түнгі бірде шықтым кинотеатрдан. Яғни 10:30-да басталған сеанс бірде аяқталды. Иә. Түнде аяқталды. Иә. Келесі тәулікте 10-шы Наурыз күні аяқталды. 10-шы Наурыз күні аяқталды. Және сен тек қана кино көрген жоқсың ол жерде. Иә. Бір кісілердің куәгері болдым. Жарнамадан кейін. Қатысушылардың көпшілігінің айтуы бойынша Олжас пен Мадинаның арасында бірдеңе бар деп жатыр. Оның жартысы Мадина өзің Олжастың артынан қалмай жүрсің деп жатса, екінші жартысы айтады, Олжас сен жұптың арасына түскен есі кеткен болайын дедің бе деп өздерін айтып жатыр. Екеуінен де сөз алып қойдық, екеуі де жоқ, ортамызда достықтан артық ештеңе жоқ. Кездескен сәтіміз тек қана сол жаңағыдай өлең жазған, ән жазған кезде ғана деп айтып жатыр. Бірақ кенеттен Ақнұр микрофонды көтеріп, менің көздерім бір дүниені көріп қойды деп бастады. Сонымен Ақнұр, сағат 10:30-дағы сеансқа сен кірдің және түнгі бірде кинотеатрдан шығып келе жаттың. Кинодан басқа не көрдің? Я, кинодан 12:57-те шыққан болатынмын. Я, кинотеатрдан шықтым. Сөйтсем, Олжас пен Мадина бір қолдарында чипсы, бір қолдарында су бар, екеуі қол ұстасып кинотеатрға кіріп бара жатыр екен. Мен шығып келе жаттым, ол кіріп келе жатыр. Тұр, сен шығып бара жатсың, олар кіріп бара жатыр. Иә. Кинотеатрға. 12:57-де. Иә. Кинотеатрға екеуі кіріп келе жатыр. Тұрыңыз, егер ол жаңағы кинотеатр кәдімгі бір ойын сауда орталығында болатын болса, сағат 12:57-де ойын сауда орталығына тек қана кинотеатрға кіргізеді. Өйткені бүкіл жаңағы дүкендер сағат 10-да жабылады өздеріңізге. Жоқ, бір қолдарында су бар, бір қолдарында чипсы бар, екеуін қол ұстасып келе жаттыңдар. Жарайды, қол ұстаспай сағат 1-де екеуің бір сеансқа бара жатсыңдар. Бұл жеткіліксіз бе сен үшін? Сағат 10:30 кеткенде сеансы басталған екен. Ол кино 1-де өткен. Бұл сөздерді дұрыстап мұқият естуіміз керек. Жаңағы микрофон жеткізіңдерші маған ана. Иә, соны Жанғали, иә. Жүгіріп, жүгіріп, жүгіріп кішкене, иә, жылдам шапшаң. Біздің микрофонда шыдамады ғой бұндай сылтауларға. Мен айтам да, сағат 10:30-да сеанс басталса, сағат 1-ге дейін жалғасқан кино қандай кино екен деп тұрмын да мен. Аватар мысалы. 2-2:30 сағат. Басқа киноға кіріп. Жоқ, мен айтайыншы мына жаққа, Олжас тоқта. Иә, Олжасқа айтайыншы. Бір қолында су, бір қолында чипсы да, сен жұбы бар қызға қалайдан киноға барасың деймін да, хотя бы Мадинаны қатысушы ретінде сыйласайшы, әділдің жұбы бар. Егер менің осылай да қызыма, мысалы үміткер маған қыз келіп, біреу сөйтсе, мен де дұрыс не істемейдім, хотя үміткерге сыйласып сөйтсе. Жаңағы жала жабуға көшпей, тыңдап алайық. Сонымен сағат 12:57-де Мадина екеуін ойын сауда орталығына кіріп бара жатқандарың рас па? Иә, ойын сауда орталығы қандай? Абай, кіріп бара жатқаным рас. Сағат 12:57-де. Бірақ 12:57 екенін білмеймін. Түнгі сағат 12. Жарайды, сенің нұсқаң бойынша сағат қаншада бардыңдар? Сол 11-ден аса шығар. Бір емес бірақ. Кіммен? Мен, Мадина, сосын бізді видеоға түсіріп берген бала. Ешкім жоқ.
seni және Мадинаны видеоға не үшін түсіреді ол бала? Есінен кетті ма не? Жақсы, ол студиядағы енді не бар адам ғой? Ол сендерді не үшін видеоға түсіреді? Ол видеоны нені дауыс жаздырған қызды бартерге сатып қойыпсыз. И содан кейін бірге тамақтану не болды ойымызда. Жоқ, не үшін сендерді ол видеоға түсіреді? Видеоға кімді түсіреді қалайын? Мені қымбат екеуімізді видеоға түсіріп беруі мүмкін. Әлібек пен Камиланы видеоға түсіруі мүмкін. Студиядағы ән айтқанды видеоға түсіріп беретін бала дейсің ба? Ойын сауда орталығында не істеп жүр ол? Түсіріп болғаннан кейін оның шаруасы, үйі, жайы жоқ па? Не үшін сендерді ол жақта түсіреді? Енді ол жерде ұсыныс бізден болды. Жүр бізбен бірге барайық деген сияқты. Қайда барайық? Сол неге? Сауда орталығына. Тұра тұр, сен жаңа ғана айттың ғой, сенің Мадинамен таза ән жаздыру үшін студияға барғаныңды жарайды, миым қабылдап тұр. Ары қарай киноға не үшін бардың? Енді сол жеке кездесу ғой, айналайын. Жоқ, арада адам бар ғой, жеке кездесу деген екі адамдікі ғой. Кинотеатрда негізі сен танымайтын да жүздеген адам болуы мүмкін, бұл жеке кездесуге жатпайды дейсің бе сонда? Білмеймін оны. Мадинаның өзінің айтары бар шығар, тыңдап көрейік те. Саған сілтеп жіберді ма дейді деп отыр ма? Жарайды, мен айтайын. Иә, сол жерге барғанымыз рас. Сол күні инстаграмға 12-лерде. Растап отырсың. Иә, 12-лерде. 12:27. Біз сол күні видео түсіруге барған болатынбыз студияға. Видео түсіріп берді бізге, одан кейін ол балаға біз тамағын алып беру керек болдық келіскеніміз бойынша. Сөйтіп шықтық, сосын жақын арада сол жерде, жақын арада торговый центр іздедік, сол жерде сатылатын тамақтарды. Ол жерде жабық болған жоқ, негізі ашық болды. Біз қолымызда ешқандай сусын, ондай еш нәрсе болған жоқ. Иә, ол менің алдымда келе жатты, мен оның артынан келе жаттым. Біз ішіне кіріп, жаңағы жейтін заттар алуға кірдік. Алуға кірдік, сол Ақнұрды көріп қалдық. Сағат 12:57-де жұмыс істейтін үлкен жаңағы ойын сауда орталығы емес, жеке ғимаратта орналасқан сауда ғана орталығы, ойын сауық емес, сауда ғана орталығын мен білем, 24-те 7 жұмыс істейтін. Бірақ ол жаққа нақты тек қана жаңағы сауда саттық жасауға барасың, жаңағы жейтін тамақты алуға барасың, картошканы алуға барасың, картопты, ет алуға барасың ол жаққа. Бірақ ойын сауда орталығында сағат 12:57-де жұмыс істейтін ондай орталық жоқ. Сауда жасайтын. Айтып тұрмын ғой, біз кірдік, барлық жер қараңғы болды, өзі де біледі ғой. Барлық жер жабық екен, одан кейін біз ештеңе таппағаннан кейін ол жерден шықтық. Мадина, менде сұрақ бар. Тұра тұрыңдаршы, біреу өтірік айтып отыр. Мадина дейді кинотеатр, сендер ойын сауық орталығы дейсіңдер, бірақ ол онда жабылады. Ақнұр айтады кинотеатр нақты. Өйткені иә. Нақты кинотеатр ғана ашық. Тем более попкорн ондай сататын жерлер уже жабылады, Шах мырза. Жабылады. Мен мысалы өткен жолы сағат 11-дегі сеансқа әйеліммен жаңағы попкорн алайын деп барған кезде сатып ала алмадым. Біз жабылдық, касса жабылды деді. Сағат 10-да жабылып қалды деді. Менде ондай мысалы. Жабық деп айттым. Мен екі есесін төлеймін, айналайын, кассаңды аша салшы десем де сатқан жоқ. Мадина, сенде не үшін маска болды, қара маска? Менде мына жерімде прыщик шыққан, содан маска болды, содан кейін студияның іші сасық болды, біз ән айтқан жерде. Мадина, содан кейін мен маска тағып алдым. Мадина, қара маскамен сен артынан келе жаттың. Мен өзім шошып кеттім, анаң көрген кезде айттым, не істеп жүрсіңдер десем, жоқ, бірінші олжа шошып кетті, сен не істеп жүрсің дейді. Кинотеатрдан кино көріп дедім. Сен мына жақта не істеп жүрсің, қайда? Осы жақта тұрасың ба не сен деді маған олжас. Артынан Мадина, Мадина тоже сен қорқып қалдың ба, сен де шошып кеттің. Мені көргендерге сендер қалайсыңдар болады? Көргендеріңе шошып кеттіңдер, и мен сендерге шошып кеттім. Мадинаның жұбы бар, әділге әділ деген жұбы бар. Және де Мадина, сен қара, 12-ден кейін далаға шықпайтын қызсың. Еще Абай Әуезовадағы кинотеатрда сенің бетіңде маска бар, артынан қол ұстасып келе жаттыңдар. Мадина, мынаның бәрі артық. Қол ұстасу, қол ұстасу деген нәрсе болған жоқ. Мысалы айтып отырмын ғой, біз тамақ алуға кірдік. Мадина, мен видеоға түрген жоқпын, қайта. Қаран, тамақ алуға кірдік, ол жер жабық болды. Бүткіл жер жабық болғаннан кейін. Үшеуіміз ғана болдық, Мадина, үшеуіміз ғана болдық, есіңде ма? Үшеуіміз ғана. Иә, бізде машинада отырды ғой ол жігіт, менің машинамда отырды. Мен, жоқ, Шах мырза, мен дистанцияда күттім.
Üçüncü adam boldu деп айтты. Мен өзіме уәде аламын, Құдай куә. Мен лестницада күттім. Мен де Құдай шығама қайда кетіп бара жатсың? Қарттарға қарашы. Мен қол ұстасқан жоқпын. Және де біздің қолымызда жейтін тағамдар болған жоқ. Біз сол жерге алуға кірдік. Жабық болғаннан кейін біз шығып жанында оң жағында донерка бар. Сол жерден донер алдық. Енді мобилогер кішкене бала мен шығар, Мадина жындығымашы. Сен тамақ алған кезде сен отыра тұр машинада, біз тамақ алып келейік дейсің. Анау жерде кішкене бала ұқсап отырмайды ғой. Жүр бізде таңдайтып жүрсің тамақ алғанда деп. Енді Олжастың іс-әрекеттеріне қарасам, қол ұстасу әбден мүмкін болған шығар деп ойлаймын. Өйткені мысалға аяулым мен де өте ұзақ уақыт таныс емес. Бір кездескеннен қол ұстасып жүрген болсаң, мүмкін Мадинаның қолын өзің ұстап алған шығарсың ол жерде де. Неге сіздер бір ғана тарапты дұрыс қып тұрсыздар да? Ақнұр, сен айтшы, жаңа Құдай куә, Құдай куә деп отырсың ғой. Егер біздің Өйткені Олжас қараш, өйткені неге біз Ақнұр тарапына көбірек сеніп тұрмыз? Сен жаңа сөйлеп отқан кезде былай айттың. Біз үшеуміз жүрдік деп айттың. Үшінші адам болды дедің. 5 минут өткен жоқ, Мадина айтады, ол жігіт машинаның ішінде отырды деді. Екеуіңнің сөздерің келіспейді. Бұл айтып отыр ғой, сендер типа кинотеатрда барып кездесіңдер дегенде. Бізде қасымызда адам болды ғой. Шақ мырза. Енді Ақнұр көрген кезде қастарыңда ешкім болған жоқ, ол факт. Өйткені Мадина айтты, машинаның ішінде отырды ол деп. Шақ мырза. Мүмкін отырмаған да шығар, кім біледі. Шақ мырза, мен айтсам бола ма? Айта ғой. Жаңағы айтып отқан сауда орталығын мен білемін да, егер де Ақнұрда уақытымен сол күні болса датасы, сол жердің жаңағы күзетшілері дейді ғой, бейне жазбаларында, күзетшілерінде мен дос баламның сол жерде қатысы бар. Өтініш. Егер сіздерге факт дәлел керек болса, сол дос балама өтініш қалдырып, сол охранниктен жаңағы күзеттерден видеосын сол уақытымен шығарып берейін. Жандарым сол, мен бір затты түсінбей отырмын. Мысалы, сендер сол Абай Әуезов көшесінің қиылысындағы сауда орталығын мен жақсы білемін. Өйткені менің үйіме де алыс емес. Ол жер үлкен бизнес центр және ол жақтағы жаңағы гипермаркет сағат 10-да жабылып қалатын гипермаркет. Ол жақта кинотеатр бар, жалғыз ғана жұмыс істейтін. Ол жаққа тіпті ашық кезде де біз тамақтанайық деп баратын адамдардың саны өте шектеулі. Сол бизнес центрдегі адамдар түскі асқа шықпаса, былай арнайы сол жаққа барып тамақтанатын адамдарды мен білмеймін, жеке өз басым танымаймын. Өйткені дәл сол мекенжайдың жан жағында ресторандар толып тұр. Яғни тамақтануға баратын адам ана жаққа кірмейді, ол қасында тұрған, сол көшенің қиылысының сол жағында тұрған донер бар, түнгі клуб бар оның үстінде. Иә, түнгі клуб бар, қарама қарсында кәдімгі мейрамхана бар, кәдімгідей грузин тағамдары бар. Яғни соншалықты таңдаудың ішінде нақ сол жаққа кірдіңдер ме тамағыңызды? Біз қосымшадан көрген кезде сол жер ашық деді. Сол жер ашық тұрды. И тамақ бар деп ойладық біз. Содан кірдік, жоқ болғаннан кейін шықтық та, оң жақтағы донерден алдық. Мадина, мына жерде шынымен де өтіріктеріңше өтіріктен шығып жатыр да. Ол жерде мен жұмыс жасаймын. Мен де ол жақтан жұмыстан шығамын да. Ол жерде донерка бар, 24-те 7-те істейді. Сәл ол жерден жүретін болсаң, ол жерде асхана бар, 24-те 7-те істейтін. Сол жерге неғып бармайсыңдар? Жап жақын сол жерде. Ол асхана. Торговый центрде қандай түнгі сағат 1-де тамақтанатын жер іздедіңдер? Олжас, сен мына жерде айтып отырсың ғой. Киноға бардық деп неге шындықтарыңды айта салмайсыңдар? Мына өтіріктерің ары қарай алып кетіп бара жатыр ғой екеуіңді де. Жоқ, мен мына жерде бір таңғалып жатырмын да, Мадина сәл де болса өкініш түрін жасап жатыр да, бірақ Олжас мына жерде мәз болып отыр. Жоқ, Мадина, саған мен қарсы болып отырмын да, сен 8 наурыз ғана әділді мамамен ғана таныстырдың ғой. Кішкене терімді сүртіп. Жоқ, не деген сұмдық енді, сен 8 наурыз ғана мамамен әділді таныстырдың да, 9 наурызға запись жазып сразу түнде неде жүрсіңдер. Біз оны білеміз, ол неде Абай Әуезовада мына алдыңғы холды жабық болады, киноға талай достарымызбен барғанбыз. Ол жақта еще попкорн да сатпайды. Четкі мынандай холдымен лестницамен көтерілесің да, киноңды көресің да, суыңды да өзің сабой алып келесің. Мен Мадинаға айтып келе отыр да, біз Мадинаны 4-ші маусымнан бері білеміз да, Мадина артық қылығы жоқ, артық жігіттерді жанына жолатпайтын қыз еді. Әлі де сондайсың сен. Бірақ білмеймін, Олжасты жаныңнан қалдырмайсың да, бірақ даже мен түсінгенім, көргенім бойынша сен басында әділді де жаныңа мүлдем жолатпағансың. Бірақ не үшін ол Олжаспен датава қол ұстасуға дейін барғансың, соны түсіне алмай отырмын. Тұра тұрыңдар, қол ұстасу болды ма болмады ма, оны жаңағы Айбектің достары арқылы білуге болады. Бірақ менің есімде нақты бір факт бар, Мадина, есіңде ме? Мына жаққа әділ екеуің шыққан кезде кәдімгі тақырып ретінде талқыланған бір дүние бар еді. Мен Мадинаның үйіндегі шарттарды білемін, және сағат 12-ге дейін оны үйге жеткізбесең әкесінен сөз еститінін де білемін.
Сондықтан дүние құрып кетсін, не болса, о болсын, мен тіпті әңгімелердің бәрін доғарыңдар, достарыма да айтам, болды, Мадина кету керек деп дайын тұрам, және Мадина кішкене соған кешігіп қалады деген кезде сен айтқансың, мен ол күні ата-анама ескерттім деп, е? Яғни сенің үйіңде қатал тәртіп бар дегенді біз сонда түсіндік. Яғни сенің ата-анаң сағат 12-ден кейін жаңағы үйге келетін болсаң, сұрақ астына алады сені. Кіммен, қашан, қайда, не себепті, неге олай, кімнің қасында деген сияқты сұрақ жауапқа алады. Оқиға болып жатқан жер, ол сенің үйіңнен кем дегенде шыққандай кептеліссіз деген күннің өзінде жарты сағаттық жер. Жоқ дегенде. Таза шыққандай кептеліссіз 120-мен ұрдың дегенде жарты сағатта ғана жетесің сенің үйіңе. Ол бір. Екі, оқиға сағат түнгі бірдің шамасында болып жатыр. Сен сол кезде үйіңе қаншада қайттың? Тамақ ішіп болғаннан кейін қайттым. 2-3 керек тамам. Сондайға тамам, иә. 2:30-3 тамам. Бірақ біз ол сауда орталығына кірмедік, ол жер жабық болды. Қайда болса да, қай жерде тамақтансаң да, тамақтану деген кем дегенде бір 40 минут, 1 сағат алады. Үйіңе жету деген тағы да жарты сағат алады. 2:30-3 тамам сен үйге келесің. Және әділдің мәселесінде сұрағасына алатын сенің үйіңдегі тәртіп сол кезде қайда қалды? Ол кезде сұрағасына алады, мен хабарласып қай жерде отырғанын барлығын айтамын, осы кезде де қай жерде отырғанын да барлығын айтамын. Бірақ әділ үшін бұл кәдімгі мәселе еді ғой, яғни әділ, мен тіпті қазір әділдің қасында отырмын десем де менің ата-аналарым түсінбейді оны. Не істеп отырсың сен әділ? Мен алдын ала сұранып шығам деп айттым. Осы кезде де алдын ала сұранып шықтым. Сен алдын ала атаныңа айттың ба? Мама, міне сен кеше әділмен таныстың ғой. Студияда Олжас дегенде жігіт болған, мен сонымен түнгі үшке дейін жүрем дедің ба? Түнгі үшке дейін деген жоқ, кешігіп атқанымды, не істеп отырғанымды барлығын айтам. Главное, ол кісілер маған звондаған кезде мен телефонды алсам болды. Қалыпты жағдай ма? Қалай ойлайсың? Бір ешқандай мәселесі жоқ. Немене талқылап отырсыңдар? Бұл кәдімгі немене жаңағы бүйректен сирақ шығарып, жаңағы түртіп-түртіп былықтарын шығарып отырсыңдар дейтін мәселе ме? Дейтін мәселе емес, мен өзімдікін білемін, дұрыс емес дегенімді, және де бірақ артық ешнәрсе істемегенімді білемін. Артық бірдеме жайлы әңгіме жоқ бұл жерде. Бұл фактының өзі жеткілікті емес пе кәдімгідей әй дейтін, әй деу үшін? Не істеп отырсыңдар деу үшін? Жеткілікті, иә, мен өзім қателігімді білемін. Сен үшін олай емес пе? Бұл фактының өзі. Олжас, мен саған қазір жігітше бір сұрақ қоямын. Жауап беріп көр, егер шамаң жетсе. Сен сағат түнгі 12-ден кейін жұбы бар қыздың қасында не істеп жүруің мүмкін сені? Не істеп, тамақтандың ба, сатып алуға бардың, сатып алмауға бардың ба, тісің ауырып қалды ма? Бәрібір сен жұбы бар, үйленейін деп жүрген қыздың қасында түнгі 12-ден кейін не істеп жүруің мүмкін? Қандай құқығың бар сенің ол қыздың қасында жүруге? Үшеуің бе, алтауың ба, 25-ің бе қастарын қасында жүрсеңдер де? Енді ол жерде ол бәрі ескертумен болған. Кімнің? Әділдің хабары бар ма, маған айтыңдаршы қазір? Сен келіп әділден айттың ба? Әділ, 1 грамм ренжіме, бауырым, осындай бір бізде запис болайын деп жатыр, мен қызыңды сағат 3-те алып келемін деп айттың ба? Сен айттың ба, Әділ? Міне, мына жігітпен кездесем, ертең мәселе туындамасын деп айттың ба бір ауыз сөз? Ол күні өтірік айтпай қояйын, айтқан жоқпын. Сен айттың ба? А қай жерінде сенің жігіттігің онда? Қыздың жігітінің хабары жоқ, сен де еркек сияқты барып ескертпегенсің. Қай жерде, мына жерде? Мен мысалы қазір өзімді әділ ретінде елестетсем, Олжас, кешір, мына жерден аман шықпайтын едің мен әділ болсам. Бұл жерде Мадинамен араларыңда не болды деген дүние жоқ. Бұл жерде менің әділ екенімді біле тұра сен бұндайды жасасаң, сен менің бетіме түкіргенмен бірдей боласың. Және бетке түкірген адамға қай жеріне түкіретінін білесің. Және бұна жерде барлығымыз ақымақ болып қалдық. Ол сауда орталығында кинотеатрдан басқа тамақ түгіл су сатып алатын жер жоқ. Және сендер сол жаққа көтеріп келе жатсыңдар Ақнұрдың айтуы бойынша. Мен арттарыңа қарадым, бұлар киноға қарай кіріп кетті. Мен сосын өтірік алдама демеңдер. Мен 20 минут тұрдым. Не істесем болады? Мынаны не істесем болады? Мен Жаңыл ханға айтайын ба? Редакцияға айтайын ба? Кімге айтайын? Уже ішімде тұрып қалды, мына жерімде бар ғой. Бір түрлі болдым. Менде Жаңыл ханның бір сөзі бар ғой, естеріңізде болса, пікір айтатын Мадинаға. Сен әділді эфир үшін той уақытын әдейі созып жүрсің деген сөз. Дәл осы, білмеймін, дәл осы көрген көздерім соған кәдімгідей сенімді болатты. Әділді жай ғана ұстап жүрсің, Мадина сен.
тойдың уақытын әдей созып жүрсің? Неге, Мадина? Бұна жерде кәдімгі біз махаббат бар, той болады, ата-аналар таныстығы деген сияқты үлкен-үлкен әңгіме айтып едік қой. Неге? Неге бұлай? Не болып жатыр? Неге бұлай? Неге ол жаз? Түсініп тұрған жоқпын, шын айтам. Сен жасың қаншада? 19-да. Сен жасың қаншада? 23-те. 23-те. Сенің ата-анаң мүлдем қарсы болмайды, болды. Бәрі ақ сүттен, ақ судан таза. Мадинаны алам, жарғылайым дейсің ба? 25-ке дейін деп айтқан еді ғой бірақ жігіт. Сенің ата-анаң бере ма? Шақмырза, біз ондай жағына кетіп қалған жоқпыз ғой. Онда не істеп отырсыңдар? Мына қызға обал емес пе, Мадина? Міне, аяулым деген қыз отыр. Ресми түрде жігітше саған қазір қыз келді де айтты, ол жас. Оңға солға былық сылықтарыңды мен түсінбеймін. Маған ресми адам сияқты айт. Мына жерде мүмкіншілігің бар. Мен саған әзірше ешкім емеспін. Кешір, аяулым, мен бұла жерде басқа бір жоспарларым бар еді басқа қыздыға деген. Сен ол жоспарларға томпақ келіп тұрсың деп бетіме айт, ештеңе кетпейді деп айтқан кезде неменеге үндемедің оңге? Енді мен ол кезде ешқандай да ойым болған жоқ. Онда мына жерде шахкерім деген мына әчкеге келген қара қазақ сенен сұраған кезде, әй, олжас, былық сылықтарың жоқ қой, іштеңе жоқ қой ортада. Жігітше кепілдікті бер дегенде неменеге бересің ол кепілдікті? Ол мен үшін жігіттің әңгімесі болып тұрған жоқ қой. Мен оны бір сенің сөзің сонда не? Сөз бе? Бос ауа ма? Түсінбедім мен. Жарнамадан кейін талқылауға тура келеді. Сонымен Ақнұрдың айтуы бойынша кинотеатрдың маңында сағат түнгі бірлердің кезінде Олжас пен Мадинаны көрген екен. Қолстасып бара жатқан, қолдарында чипсы және сусындары бар. Мадина қара маскада болды деп жатыр. Жалпы Олжас пен Мадинаның сөздері кейбір жерлерде келіспей қалып жатыр. Олжастың айтуы бойынша ол жерде үшінші адам видеоға бізді түсіргені жан болды десе, Мадина жоқ болған жоқ, ол көлікте отырды деп жатыр. Үшінші факт, Ақнұр айтады, мені 20 минуттағы сол жерде тұрдым, не істерімді білмей, кімге айтарымды білмей, бірақ екеуі кинотеатрдың ішінен 20 минут ішінде шыққан жоқ деп жатыр. Сонда сіздер видеоға түсіріп жатқан баланы көлікке отырғызып қойып, өздеріңіз кино көруге кіріп кеттіңіздер ме, қалай болды? Жоқ, 20 минут тұратын болса, неге біздің киноға барған не істегенімізді көрмей қалады да ол шыққанымызды? Қалай шыққаныңды көрмей қалады да? Шыққандарыңды күту үшін тағы бір 2-2 жарым сағат, онда түнгі үшке дейін күту керек болу. Жоқ, енді ақыры ойланса, біреуге айту керек болатын болса, не үшін барып бізді фотоға түсіру алмады сыртымыздан, ақыры 20 минут тұрған екен. Енді мәз болып отырсың да бағанан бері, мысалы. Не істеуің керек енді мен? Бәрі Мадина жалғыз сенің жақта отырсың да, бүйтіп мәз болып күліп. Сен өзің Мадинаны пайдаланып жүрмін деп ойламайсың ба? Қай жағынан? Машинасы бар екен деп. Ей, әркім өз ойынан хабар береді дейді ғой. Жоқ, расымен енді бір Альфонс деген сөз бар ғой. Сондай сондай менталитетті қалып кеткен адам, машинасы бар адам болса соған жабысу деген. Жоқ, негізі Олжас сөйлеген сайын бір жаңа мәселе ашылып жатыр ғой, жаңа шындық деген сияқты. Және де менің бұл тарапта Мадинаға сұрағым бар да. Мадина саған әділ не жамандық істеді, осылай әділдің сезіміне, махаббатына түкіретіндей. Бірақ кім-кімнен, бірақ сене ме, күткен жоқ, осылай жігіті бола тұра тұрмысқа дайындалып жүрген қыз осылай жеңіл поступок жасайды деп. Және де қараңыздаршы, барлығы айтып жатыр ғой, енді біз сөзбен айтқанда измена ғой, көзге шөп салу. Ол физически болмасын, санамен білмейміз ғой, енді сезімі бар ма жоқ па Олжасқа. Бірақ та айтып жатыр ғой, Олжасқа неге жігітті сыйламайсың, әділді сыйламайсың деген сияқты. Бірақ та Мадина өзі таңдаған жігітін сыйламай тұрса, неге Олжас сыйлау керек? Және де бұл тарапта мен әділетке қаш деп айтқым келеді. Әділге қаш деп айтқым келеді, өйткені Мадинадай қызбен бақытты бола алады деп мен ойламаймын. Мадина саған сұрақ қойды ғой, Мейірбек. Не істеп қойды әділ саған? Ешнәрсе істеген жоқ. Негізі Мадина, сен мына жерде өте сабырлы бәрін қабылдап жатсың да, бұл жұптарға ең ауыр тақырыптардың бірі деп ойлаймын жалпы. Сен неге өйстіп жылы жауып отырсың, және бұл әділге өте қатты тиеді. Біріншіден, екіншіден, сен жаңа айтып жатсың ғой, сыртқа шыққанда мен әділмен сөйлесіп аламын. Біріншіден, әділ сенімен бұл тақырыпта сөйлеспейді, мүлдем даже өміріңде жоқ болып кетуде мүмкін. Мен әділді білемін, қандай жігіт екенін. Және сен осындай сөздермен әділді трап ретінде жаңағы көріп отқан сияқтысың. Өй, сөйлесе салам, бите салам, ол так, шақырсам келе салады деген сияқты. Сен кәдімгі уверен болып тұрсың да, мен әділді білемін, қандай жігіт екенін, здравый жігіт екенін білемін. Сол үшін өйтіп уверен отырмай қой, Мадина.
Бул жерде сендер бөлүнгөндөн бөлүк элингенден элигиз деп отсуңдар го негизи. Эгер сендер жок, сендер эгер сендер просто андай кичкентэ нерсени үлкен кылып отсуңдар да. Жок, Олжас, караш, мына жерде 25 катышуу отурсак, биздин сом билүү керек болдуң го? Олжас кайтам да, сиз мына жерде баарыбызды кыналы кылдырып отсуңдар, өздөрүңө дурус ретинде. Эгер сулай болуп калса, булай өтүрктүн үстүнө өтүрк жалгамай, шынша мойндоп айтканда биз кесинче башкача көз менен карайтын эдик. Мынымша мойнунда айткан дурус. Кичкене кадрлерим болот. Олжас эсиңде ма, сен жаңа катышып болуп келген күнү, сен мен жанымда отурган болотунсуң. Сол кезде сен мен кулагыма келип, ана кыздын аты ким деп сурадың. Мен сол кезде сага айткан болотун. Бул кыз Мадина деп айттым. Сол кезде сенин булай карапсам, сол күндөн баштап сен Мадинага өзүң кадам жасап басаң да, сыртка чыккан сен Мадинанын жанынан чыкпай, Мадинанын жанынан бирге колунан тутап алып кетип, сүйтүп жүргөндү көргөн болотунбуз. Мен бар ғой, бұл жерде білмеймін, мұндай жағдайда қалатын болсам, менің ойымша бұлай көкпеттеніп, жаңағы бетін тілсе қан шықпайтын, кәдімгі бір көкпеттіктің саф үлгісі болып отырмай, ақыр көрініп тұр ғой енді, жарайды енді, артық жасыратын не бар деп. Кішкене бір грамм адамгершілігі мен абыройың сақталып қалса, мына жерде енді мойындайтын сәтім келді. Не істесе де енді бір дұрыс түсініңіздер, бұл қате, бірақ енді сезім бар жерде ақыл кетеді деген сияқты сөздерді пайдалана тұра, білмеймін енді екі тараптың біреуінен осындай бір қойыңыздаршы, адамгершілікке салынайықшы, адам ретінде мен мойындауым керек деп айта ма десем, мына жерде сен ақымақтық жасап тұрып, сендер неге ақымақ емессіңдер деп бізді кінәліп тұрған сияқты болып көрініп отыр маған. Жиіркеніп отырмын жасаған қылықтарымнан, Олжас. Бір, Мадина, мен шынымен де Мейірбектің сұрағына қосылам. Әділ не істеп қойды соншама? Бұндай факт кешірілетін факттардың қатарында емес ау, бірақ бұны кешіру үшін кәдімгі бір ұлы махаббат сезімі қажет ау деп ойлаймын. Бірақ елестетші мысалы, Мадина, дәл осы жағдай, дәл осындай бір жұмыстағы әріптесі, ол қыздың жігіті бар, үйленейін деп жүр, және әділ онымен түнгі үшке дейін бір жақта жүреді. Оны Ақнұр көретті, келетте саған айтады. Айтқан кезде біз үшеу едік, ол мәшінеде еді деген сияқты, арзан санаға сыймайтын сылтауларын саған әділ айтады. Сен не істейсің? Сөйлесем. Несін сөйлесесің? Сөйлесем, шешуге тырысам. Жалпы, қалай түсінуге, яғни, несін шешуге тырысасың? Мына жерде менің әлі есімде, әділдің көлігінде бухгалтері отырды, ол қыз шығып менімен амандаспады деген кәдімгі бір жыр болып еді мына жерде, иә? Ол түсіндіріп отыр, біз отчет тапсырдық, біз сол жақтан бірден осы жаққа келдік. Мен ақымақ болсам, ол қызбен бірге келмейтін едім, мен оны апарып тастайтын едім. Саған бірге ол қызбен келіп отырғаным, ол қызбен жасырын жасап жүрген іштеңемнің жоқ екендігінің дәлелі, сен көріп тұрсың ол кездің қасымда отырғанын. Сен көрсету үшін келдім соны деп. Айтып тұрған әділ үшін әңгіме болған. А бұл жерде? Бұл жерде кенженің әңгімесі басталды ғой бірінші. Кенжемен отырғандықтан басталды. Бопты жарайды, бірақ сол күдіктері расталып жатқан жоқ па қазір? Сөйлесем, көремін. Негізі Шахмырза, Мадина... Ешкім ештеңе айтқысы келмей ма? Меніңше, білмеймін енді, Мадина бірақ әділді жоғалтудан мүлдем қорықпайтын сияқты болып көрініп отырсың маған. Кетсе кетеді, онда тұрған. Кетсе кетеді, онда тұрған несі бар деген. Жоқ, мен артық ештеңе айтқым келіп тұрған жоқ та, сөйлесіп алып шешеміз деген айтамын. Қызық, егер әділ жаңағы бұл мәселелерге көреді ғой енді, ұзын құлақтар жеткізеді, қолдаушылар жеткізеді. Менің ойымша, иә, студияға келіп әйтеуір бір жауабын беретін уақыт келген сияқты. Түсінемін жұмысың, түсінемін қазір қарбалас, бірақ бұл жерде кәдімгі біздің ақылымызға сыймай отқан дүниелер бар. Ешкім ештеңе айтқысы келмей ме? Қайталап сұраймын. Мадина, айтар ештеңең жоқ па? Олжас, айтар ештеңең жоқ па? Көкпеттеніп отыра беремін дейсің ғой осылай. Сендер ақымақсыңдар. Менің ақымақтығыма сенбеген. Бар нәрсені айттың ба? Сен басқа ештеңе айтпайсың. Бар нәрсені айтқан жоқпын, қателеспе үйтіп. Сен бар нәрсені жоқ етуге тырыстың да, амалсыз куәгерлер болғаннан кейін айттың. Әр мәселені ашығымен айтайық, жарай ма? Бар нәрсені айтып отқан бұл жерде сен емес, Ақнұр. Аяулым, маскамен келгеніңіз орынды болғанын
енді түсініп тұрған шығарсыз, е? Бірақ маска кішкене ертерек шешіліп қалды деген өкініш бар ма? Жалпы жарнама кезінде ол жас сізге не айтып жатыр? Ештеңе айтқан жоқ па? Бұл ситуация жайында сұраған жоқсыз ба? Қалай болады ары қарай? Не істейміз? Не үшін ендеше маскамды шешкіздің деген сияқты? Бір жағынан бұл не болатқан жоқ. Қалай айтсам болады? Мысалы, алдын ала ұзын жолға шықпастан бұрын көлігіңді тексеріп аласың ғой. Және көлігің сынық екенін білген кезде ұзын сапарға шықпай жолда қалып, немесе өміріңді қауіпке төндірмейсің. Бірден барып не басқа көлік таңдайсың, не көлікті жөндеуге тапсырасың. Бұл да дұрыс шығар. Таныстық енді басталған кезде міне мынандай ақаулығының шыққаны. Сізде қазір таңдау бар, өйткені бұл бір кездесу, танысып көру, саламатсыз ба Олжас, саламатсыз ба аяулымның артық. Іштеңе болған жоқ деп ойлаймын. Сіз қазір логикалық сананы қосып, кішкене тәжірибеңізді қосып, жігіттің қай бір ауыз сөзіне сеніп отырсыз, айтыңызшы. Қырғы өтірігінің ішінде қайсысы шындыққа жанасын? Білмеймін шынайырақ, бірақ бір жағынан қиып тұрған жоқ мұндай әңгімеге. Өйткені мен екеуміздің арамызда осы әңгіме болған кезде ол тіпті ойланбастан айтқан. Сонда қызық, бұл жерде тіпті жүрегің жоқтықтан ба? Қалай бір қызбен айналып мынандай видео түсіресің, бір қызбен таңғыш көде интересің, бұл қалай болуы мүмкін жалпы? Ана, өте дұрыс ән таңдады я кезінде. Біздің жүрек кешірімді ғой, Олжас, өз жүрегіңнен ұялмайсың ба? Басы жоқ, шахмат! Жоқ, мен айта салайыншы, просто Олжастың да ситуациясына кіріп тұрмын негізі. Жарнамада мен айтып жатырмын да, оған неге үндемей отырсың деп. Мен ойлаймын, ол просто сөзі жоқ болып отыр айтатын, қатысушыларға, мысалы қасындағыларға. Өйткені ол нәрсе. Білмеймін мен олай деп ойлап тұрған жоқ. Ұсталып қалды, ұялып отыр. Жоқ, ұсталып қалды емес. Мысалға, Мадина да мойындап отырған жоқ қой, мысалға. Білмеймін, бірдеңе өтірік сияқты бұл жерде. Жоқ емес, сіз сеніп отырсыз. Менің ойымша, бітек шақыр қимастығыңыз бар болса, онда жігіт жаңағы қырық өтіріктің үстіне тағы да қырығын қосып көрсін, жеке сырласу жаңағы кафесінде. Шешім қабылдаңыз, сіз жаңағы таныстықты жалғастырғыңыз келе ме, жоқ па? Мен енді Олжастан сұрамаймын, Олжасқа бәрібір ғой. Сіз өзіңіз үшін бір байқап көруге қалай қарайсыз? Жігітпен жеке тілдесіп көріңіз. Сұрақтарыңызды қойыңыз. Эфирде қысылып отырсаңыз. Қалай қарайсыз, Аяул? Қимай тұр ғой қыз. Жарайды. Жоқ, қимай тұрған емес, мен айта салайыншы. Қазір бәрі жаман ойлауы мүмкін. Мен жаңа айттым ғой, мен мамам мысалға, анам көрген жоқ бұл эфир деп. Енді қарап отыр, вот күшті сюрприз болды, рахмет, бірақ ол Олжастың кінәсі емес әрине. Кімнің кінәсі сонда? Кімнің кінәсі? Жоқ, білмеймін енді, бірақ енді ондай емес, бір қимай отыр, бірдеңе деген емес, бірақ әрбір нәрсенің Олжас, мен саған айттым ғой, дәл осы сөзді айтқан мен кездесуде, мысалы не болатынын білген жоқ, бірақ осы сөзді Олжасқа айтқан мен түсіндіргенді жақсы көремін деп айттым. Не нәрсені түсіндіргенді жақсы көремін, маған главный түсіндіру керек деп. Жарайды, түсіндіріп көруге тырыссын, Мадина түсіндіре алмас сөйлесем дейді ғой. Сырласу кафесіне жібереміз қазір, әңгімелесіп көрсін, одан басқа біздің тосын сыйларымыз бар. Мысалы, мына жерде бір орындық бос тұр. Жаңыл ханның орнына кім келеді? Алыстамаңыз.